Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге Білімленд платформасындағы онлайн мектеп жүйесінде КТЖ-ны қалай жазу керектігі туралы көрсететін боламын. Ол үшін кез келген өздеріңіздің компьютерлеріңіздегі браузерге кіреміз. Осы жерден Білімлендке кіреміз. Мен де алдын кіріп жүргендіктен ол осылай жазылып тұрады. Білімлендке кіреміз. Оқушыларға және студенттерге арналған Білімленд KZ деген бірінші шыққан сілтемені басамыз. Осы кезде сіздерде осындай ашылады. Осы жерден онлайн мектеп деген жерді басамыз. Онлайн мектепті басқан кезде менде сразу кіріп кетеді. Менің логин мен паролім сақталғандықтан осылай бірден кіріп тұрады. Кірген кезде осы сол жақта, оң жақта осындай, егер суреттеріңізді, профильдеріңізде суреттеріңіз қойсаңыздар, суреттеріңіз тұрады, немесе аты жөндеріңіздің, фамилияларыңыздың бастапқы әріптері тұрады. Енді осы жерден біз 2-ші тоқсанды жазып біттік, енді 3-ші тоқсанға жазу керек. Осы жерден 3-ші тоқсан деп 3-ші тоқсанды таңдап қойып аламыз. Және осы жерде ең бірінші мына сол жақта осындай Білімлендтің жанында осындай бағдар тұр, осыны бассаңыздар, сіздерде осындай бет ашылады. Осы жерге кесте деген бассақ, ол мына сабақтар кестесі. Енді КТЖ туралы айтатын болсам, КТЖ жазуды егер сабақ кестесін ашқан кезде осылай сабақ кестесі көрсетілмеген бе деп тұратын болса, сіздер ойламаңыздар, менің сабақ кестем қойылмаған екен деп. Егер сіздердің әкімшіліктеріңіз сабақ кестесін, осы Білімлендке жауапты админдеріңіз сабақ кестесін қойған болатын болса, оны қайдан көресіздер? Ол үшін осы жердегі мұғалімге дегенді басамыз. Осы жерде КТЖ деген бар. КТЖ-ны басасыз, мысалы сіз қай классқа КТЖ жазайын деп жатырсыз де. Егер сіздердің жаңағы әкімшілеріңіз кестені жазып қойдым, кестені қойып қойдым, КТЖ-ларыңыз жаза беріңіздер дейтін болса, осы КТЖ-ға кіресіздер, қай сыныпқа жазасыз? Мысалы сіз қазақ тілі немесе математикадан сабақ беретін шығарсыз де. Мысалы 5-тегі 5-ші сыныпқа кіреміз. Ол үшін осы жердегі мына көздің суретін басамыз. Басқаннан кейін міне сіздің аты жөніңіз, пәніңіздің атауы тұрады. Осы жерде осындай екі белгі тұрады. Осы жердегі мына көк гүлдің белгісі сияқты үстін басып, осы жерден сіз өзіңіздің сыныбыңыздың параметрін жөндеп кетуіңіз керек. Енді мен информатика 5-ші сынып болғандықтан жиынтық бағалау, осы жерді басқан кезде жиынтық баға, сыналды бағалау жоқ деген тұрады. Осы жерден мен жиынтық баға дегенді қоямын. Егер кейбір пәндер болады, мысалы кейбір пәндерде жиынтық баға қойылмайды, есептелінді, есептелінбеді деген қоятын едік қой бұрын күнделік кезетте. Тура сол сияқты енді бұл жерде сыналды, сыналған жоқ деген болады. Оны кейбір мысалы музыка, дене шынықтыру пәндері қояды. Егер олар қоятын болса, солай, онда осыны сыналды, сыналған жоқ дегенді қояды. Ал егер сіз БЖБ, ТЖБ алып жиынтық баға қоятын болсаңыз, өзіңіздің пәніңізге, онда жиынтық баға дегенді қоясыз. Қорытынды бағалау кезеңі деген жерде, егер сіз 90 сайын жиынтық бағалауды қоясыз ба, немесе жарты жылда қоясыз ба? Мысалы, кейбір пәндер бар, жарты жылда бір қойылатын пәндер бар. Мысалы, менде информатика аптасына 1 сағат болғандықтан біз жарты жылда бір қорытынды жасаймыз. Сол үшін мен жарты жыл деп қоямын. Егер сіз қазақ тілі математика болып аптасына 3-4 сағаттарыңыз болатын болса, сіздер енді 90 сайын БЖБ, ТЖБ-сын алып 90 сайын қорытатын болсаңыздар, онда 90 дегенді қоясыздар. Мен енді бұл жерде бізде 90 емес, бізде жарты жыл болғандықтан, біз жарты жыл дегенді қоямыз да, сақтау батырмасын басамыз. Алдымен бірінші осы жерін жөндеп аласыздар. Содан кейін көздің белгісіне барып шертесіздер, шерткеннен кейін сіздерде осындай бет ашылады. Яғни жоспарланған көлінен сол жаққа қарасаңыздар, бұл егер әкімшілеріңіз кестені қойып қойған болса, сіздерде осындай жоспарланған күндеріңіз, сабақ кестесіндегі күндеріңіз осылай шығып тұрады. Осы жерден өздеріңіздің қолдарыңыздағы, тамыз айында бекіткен күнтізбелік тақырыптық жоспарлауыңызға қарап, осы жердегі күндеріңіз бен сол күндеріңізді сәйкестендіріп тексеріп шығасыздар. Егер қандай да бір қателіктер болып, күндеріңіз артық кем болып жатса, онда жаңағы админдеріңізге айтып, осы жерін туралатып аласыздар. Егер дұрыс болса, енді
толтырып шығасыздар. Енді оны қалай толтырамыз? Осы жерде жоғарғы жағында білімленд ктж-сын пайдалану, тақырыпты қосу деген батырмалар бар. Осы жерде білімленд ктж-сын пайдалану дегеніміз, ол өзі аты айтып тұр, түсінікті, иә. Егер сіз осыны басатын болсаңыз, онда сіздің осы жердегі тақырыптарыңыздың барлығы білімленд өзінің арнайы өзінің құрастырған ктж-сы осы жерге түседі тақырыптары. Егер сіз соны қоямын дейтін болсаңыз, немесе сіздің мектебіңіздегі мектеп әкімшіліктеріңіз егер білімлендтің ктж-сын пайдалануға рұқсат берсе, иә, пайдалана беріңдер деген рұқсат берсе, онда осы білімленд ктж-сын пайдалану дегенді бассаңыздар, сіздерге мына жердің барлығына осы білімлендтің күнтізбелік тақырыпты жоспарлаудағы тақырыптар түседі. Егер жаңағы айтып отырмын, әкімшіліктеріңізге рұқсат берсе қоясыздар. Егер жоқ, әкімшіліктеріңіз рұқсат бермесе, ондай бұйрық шыққан жоқ, өздерің қолдарыңдағы бекіткен тақырыптық күнтізбелік жоспардағы тақырыптарыңды қойыңдар дейтін болса, онда біз тақырыпты қосу деп қоясыздар. Бізде енді бұған рұқсат берген жоқ, білімленд ктж-сын пайдалануға рұқсат берген жоқ, өздеріңнің қолдарыңдағыны жазасыңдар деді. Енді ол үшін қалай жазамыз? Ол үшін міне тақырыпты қосу дегенді басамыз. Тақырыпты қосуды басқаннан кейін сізге сабақтың түрі деген шығады. Осы жерге қарапайым сабақ дегенді қоямыз. Сабақты таңдаңыз деген жерге жаңа сабақ дейміз. Сабақтың тақырыбы деген жерге жаңағы өзіңіздің қолыңыздағы бекіткен тақырыбыңызды жазасыз. Мысалы, менде ол роботтың сызық бойымен қозғалысы деген тақырып екен. Жазамыз. Роботтың сызық бойымен қозғалысы. Ол қай күні болады менде? 21 күні. Күнді таңдаңыз деген жерге барып, 21 деген күнді қоясыздар, сақтау дейсіз. Мына бұл жерде жаңа мен мына жерін көрінбей тұрғаннан кейін астына түсіп кет. Негізі бұл тақырып 14 күні менде бұрылыстар болады екен. Іштен кетпейді, мынаны былай X-пен өшіріп тастаймыз да. Осы жерде мына жерден көріп алыңыздар, қазір мынау шыққан кезде көрінбей қалады. Так, 14.02. Менде 14.02 бұрылыстар деген тақырып екен. Қайтадан барасыздар да, тақырыпты қосу деп есте сақтап аласыз. 14.02. Қарапайым сабақ, сабақты таңдаңыз. Жаңа сабақ, сабақтың тақырыбы бұрылыстар. Күні менде 14, иә? 14. Так, бұрылыстар деген менде 14.02 ай. Міне, қоямын да, сақтау деймін. Міне бұрылыстар деген тақырыптар түсті. Жаңағыдай қателесіп, енді жазып жатқан кезде сондай қателесулер болады. Мысалы, менде аптасына 1 сағат болған екен, 10 сағат болған екен, менде қателеспеймін енді. Жалпы егер сіздерде сағаттарыңыз көп болады ғой, мысалы математика, қазақ тілдерде, сол кезде егер осындай жаңағы күндеріңіз астына үстіне түсіп кетсе, оны еш несі жоқ, мына жердегі X батырмасын басып, осы жерден жөндеп аласыздар. Немесе кей жағдайда болады, тақырыпты жазып жатқан кезде қате жазып қойыларыңыз мүмкін. Ол үшін қаламның суретін басып, қате болып қалған жерін қайтадан осы жерден туралап, сақтау батырмасын басып, туралап ала берулеріңізге болады. Енді келесі тақырып менде 21 күні. 21 күні болатын тақырыбымды көріп аламын. Тақырыпты қосуды басамыз. Сабақтың түрі, қарапайым сабақ, сабақты таңдаңыз, жаңа сабақ, сабақтың тақырыбы енді менде роботтың сызық бойымен қозғалысы жазамыз. Роботтың сызық бойымен қозғалысы. Күнін қоямыз, ол менде 21 ақпанда болады екен. Осылай астына қарай тартып, 21 ақпанды қоямыз да, сақтау дейміз. Міне тақырыбымыз қойылды. Міне тақырып, мынау сабақтың түрі, қарапайым сабақ. Келесі 28 күні келесі тақырыпты жазамыз. Қайтадан тақырыпты қосуды басамыз. Сабақтың түрі, қарапайым сабақты қоямыз. Сабақты таңдаңыз деген жерге жаңа сабақ, сабақтың тақырыбы енді робосумо екен менде. Робосумо. Бұл менде қай күні болады? 28 күні болады. Осы жерден 28-ні тауып, сақтау батырмасын басамыз.
міне қойылды, тақырыптарымның барлығы қойылды. Осының астына қарасаңыздар, міне КТЖ-дағы тақырыптардың саны 8, кестедегі сабақтардың саны 10 деп тұр. Ол не деген сөз? Қазір менде 8 тақырып жазылды деген сөз, әлі енді менде 2 тақырып бар деген сөз, соны көрсетіп тұр. Енді менде келесі 7 март күні менде БЖБ екен. Енді осы жерде көрсетейін, БЖБ болған кезде қалай қоямыз? БЖБ болған кезде тағы да тақырыпты қосуға барамыз. Сабақтың түрі деген жерге БЖБ дейміз. Сабақты таңдаңыз, жаңа БЖБ дейміз. Сабақтың тақырыбы БЖБ болатын күнгі сабақтың тақырыбын қоямыз. Робосумо. Ол қай күні болады? Менде 7 наурыз екен, Міне осылай 7 наурызды тауып аламыз, сақтау дейміз. Міне 7 наурыз БЖБ робосума. Енді ескеретін жайт, бұл БЖБ-ның журналға түсетін күні. Енді кестеге де біз бір күнді қосуымыз керек. Ол үшін қайтадан тақырыпты қосуға барамыз, мұқият болыңыздар. Осы жерге қайтадан қарапайым сабақ дейміз. Сабақты таңдаңыз, жаңа сабақ. Сабақтың тақырыбы енді робосума. БЖБ деп қоймаймыз, күнді таңдаймыз. Сол күні, 7 наурыз. 7 наурызды қоямыз да сақтау дейміз. Енді осы жерге мән беріп қарасаңыздар, міне 7-03 күні, осы күні көріңіздер, екеу болып тұр ма? Мынау біреу осы күні осы тақырып өтіледі, ол күні 20 минут БЖБ болады, 20 минут сол сабақ өтіледі. Бірінші, осы сабақты өтіп аласыз, одан кейін БЖБ өтесіз деген сөз. Көрдіңіздер ме? Екеуі де бір күнде тұр. Бұл неге? Өйткені бұл ертең сіздер журналда кестені толтырған кезде журналдағы күндеріңіз дұрыс шығу үшін, саны дұрыс шығу үшін осылай қойып кетесіздер. Келесі, енді сіздер, менде енді 3 тоқсанда бізде информатикада аптасына 1 сағат болғаннан кейін біз ТЖБ алмаймыз. Ал егер ТЖБ алатын пәндер қалай қосады, оны қазір осы жерде көрсетіп кетейін. Егер сіздер ТЖБ алатын болсаңыздар, мынаны қазір пока мен осы жерде тұрайын, сіздерге түсінікті болу үшін қазір ТЖБ-ны көрсетіп кетейін осы жерден. Мынаны да қазір осы жерде тұрайын. Егер сіздерде ТЖБ болатын болса, осы 7 наурыз күні, ол кезде тура осылай тақырыпты қосу дейсіз, сабақты таңдаңыз деген жерге, БЖБ болатын болса, БЖБ-ны қоясыз, енді ТЖБ болатын болса, біз ТЖБ дейсіз, болды. Сабақты таңдаңыз, қандай? Жаңа ТЖБ. Болды, көрдіңіз, бұл жерде сабақтың тақырыбы деген жерде тақырыпты жазбайсыз, 3 тоқсан бойынша жиынтық бағалау деп өзі көрсетіп тұрады. Сөйтесіздер де қай күні болады ТЖБ-ңыз, мысалы 7 наурыз. Мысалы үшін айтып жатырмын, сақтауды бассасыз, міне сонда сізде көрдіңіздер, міне 7 наурыз күні 3 тоқсан бойынша жиынтық бағалау ТЖБ болды. Бұған тағы да бір БЖБ сияқты, БЖБ сияқты, бағанағы БЖБ сияқты тағы да бір тақырып қоспайсыздар. Себебі білеміз, ТЖБ ол 40 минут бойы өтіледі. Түсінікті деп ойлаймын, енді мен мынаны өшіре салайын. Өйткені біз 3 тоқсанда жартыжылдық болғаннан кейін біз ТЖБ алмаймыз, 4 тоқсанда ғана ТЖБ алып қорытамыз. Бұл жаңағы аптасына 2 рет, 3 рет болатын пәндерге байланысты. Енді мен мынаны өшіріп тастайын. Бізде әлі сабақ басталған жоқ, сондықтан өшіруге болады. Қайтадан мен енді қосып қояйын. 7 күні менде БЖБ болады. БЖБ, сабақты таңдаңыз, жаңа БЖБ, сабақтың тақырыбы робосума. Күні 7 наурыз. Сақтау. Енді менде осы күнге тағы бір тақырыпты қосамын, ол кәдімгі 20 минуттық сабақ. Қайтадан тақырыпты қосуға барамыз. Осы жерге қарапайым сабақ, сабақты таңдаңыз, жаңа сабақ, сабақтың тақырыбы робосума. Күнін қоямыз мына жерден 7 наурыз, сақтау. Болды, сонда міне 7 наурыз күні менде бірінші 20 минут сабағым болады, 20 минут БЖБ алынады деген сөз. Келесі 14-03 күні менде практикалық тапсырмалар екен.
қайтадан тақырыпты қосу деймін. Қарапайым сабақ, сабақты таңдаңыз, жаңа сабақ, сабақтың тақырыбы практикалық жұмыс. Практикалық жұмыс күнін қоямыз. Күні менде 14 наурызбен сабақ осымен деді сақтау. Келесіде менде сабақ болмайды екен, өзі міне КТЖ-дағы тақырыптардың саны 10, мына жерде 10 тақырып, және кестедегі сабақтардың саны 10. Мына жердегі сабақтардың саны 10. Дәл осылай КТЖ-ларыңызды жаза бересіздер. Осылай тақырыпты қосу деп, қарапайым сабақ деп, осылай жаза бересіздер. Егер жаңағыдай тақырыптарыңызды қате жазып қоятын болсаңыздар, немесе күнді ауыстырып жіберетін болсаңыздар, оны еш қиындықсыз қаламды басу арқылы қате кеткен жер өзгерте беруге болады. Немесе артық тақырып жазып қоятын болсаңыздар, X батырмасын басып, оны өшіріп тастауға болады. КТЖ-да енді әлі сабақ басталған жоқ кезде осылай істеуге болады. Ал егер ертең сабақ басталып кеткен кезде, енді ол жағын сол кезде айта жатар, ол кезде негізі өзгертуге болмайды. Дәл осылай басқа сыныптарыңызға да тура осылай КТЖ-ларыңызды жазып қоясыздар. Келесі кестемен, ары қарай журналмен келесі сабақта таныстырып, түсіндіріп өтетін боламын. Бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Олай болса, менің каналыма тіркеліп, комментарий бөліміне өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен Алтынай Қонарова. Сау болыңыздар.